Талдықорғанда Қазақстан халқы ассамблеясы жанындағы қоғамдық келісім кеңестерінің «Ауылым алтын қазынам» атты 4-ші облыстық форум өтті. Аталған шара рухани жаңғыру бағдарламасындағы басымдықтарды жүзеге асыруға арналды. Жетісу жерінде 627 қоғамдық келісім кеңесі бар. Олар өткен 9 айдың ішінде 2000-нан астам нақты шараны ұйымдастырған. Сондай-ақ, күнделікті өмірде кездесетін түрлі түйткілдермен қатар қоғамдағы келелі мәселелерді елмен ақылдасып, кеңесе отырып шешуге барынша атсалысып келеді. Рухани жаңғыру бағдарламасы Алматы облысында 6 бағыт бойынша жүзеге асып жатыр. Жетісудағы 100 киелі жердің тізімі жасалып, аспан астындағы мұражайлар мен кесенелерді, тарихи мәдени ескерткіштерді қайта жаңғырту жұмыстары қолға алынды. Ал ауқатты азаматтар туған жер бағдарламасы бойынша өздері туып өскен ауылдарын түлетіп, көркейтуге күш салып жатыр. Жақында ғана Қарасай ауданынан шыққан кәсіпкерлер жиналып, сол жердегі белсенді азаматтар құны 300 миллионнан асатын Батыр бабалар мемориалдық мұражайын ашты. Оның ішіндегі экспонаттарды барлығында жинастырып, қазір халықтың игілігіне қызмет етуге кірісті. Мұндағы біздің мақсатымыз осы рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асырудағы жергілікті халықтың, тұрғындардың, қоғамдық ұйымдардың рөлін арттыру, оның маңызын жете түсінуіне ықпал ету.